Қаныш Сәтбаевтың тағдыры туралы Қаныш телехикаясының толық метражды нұсқасы кинотеатрларда көрсетілімге шықты. Фильмге 1926-1934 жылдары Қарсақпайда әлемдегі ең бай тау-кен инфрақұрылымының қалай ашылғаны туралы тарихи оқиғалар арқау болған. Авторлар Қаныш Сәтбаевтың тек мықты геолог қана емес, сонымен қатар ондаған баланы аштықтан аман алып қалған ерекше тұлға екенін көрсете білген. Фильмде 20-шы ғасырдың басындағы ашаршылық, қуғын-сүргін сияқты қиын кезеңдер қамтылған. Астанада түсірдік, біздің ұлттық университетте ішінде павильон жасадық, одан кейін Баянауылға бардық, одан кейін Жезқазғанға бардық, одан кейін Сәтбаевқа бардық, одан кейін Қарсақпайға бардық. Қаныш ағамыз қай жерде болды, сол жерлерінде бір сахна болса да түсіреміз, бізге ол керек деп сондай идеямен жасағанбыз.